сіздермен бірге мен Жанар Мендігірей, біз өзімізді жалғастырамыз, армысыздар. Және жаңалықтар топтамасына сурдо аударма жасайтын әріптесім Шырын Қожбанова. Бүгін Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының бұрынғы төрағасы Талғат Ермегияевке қатысты негізгі сот тыңдауы басталды. Түске дейін мемлекеттік айыптаушы 500 томды құраған іс материалдарын бірнеше томын ғана оқып үлгерді. Прокурор Ермегияевке ауыр қылмыс жасады деп айып тақты. Тергеу нәтижесінде анықталғандай, Астана Экспо 2017 компаниясының бұрынғы басшысы 4,2 миллиард теңгені заңсыз иемденген. Бұл дерек сотта расталатын болса, Ермегияев 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Айта кетейік, атышулы бұл іс бойынша Ермегияевпен қатар күдіктілер сапында 20-дан аса адам бар. Сотта Ермегияевтің құқығын екі адвокат қорғайды. Естеріңізге сала кетейік, Қылмыстық кодекстің бірнеше бабымен айыпталған ұлттық компанияның бұрынғы басшысы өткен жылы маусым айында үй қамағына алынған болатын. Солтүстік Қазақстан облысында еріген қар суы Тайынша ауданының екі ауылына жайылып, шеткі көшелерді басып қалған. Олар Добрыжановка мен Красная Поляна елді мекендері болатын. Арнасынан бұзып шыққан ағыш жолды да шайып кеткен. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары арық қазып, қызыл суды арғы бетке өткізуге тырысқан. Қазір су деңгейі 1520 сантиметрге дейін түсіпті. Тұрғындар мектепке жайғастырылып, азық-түлікпен қамтамасыз етілген. Құтқарушылардың айтуынша, желтоқсанның жаңбырынан жері қатып, ылғал сіңбей жатыр. Қызыл судың да үздіксіз жүруі содан болса керек. Жаңа санэпидемстанциямен бірге барып, малдың жағдайлары, қанша мал бар, халықта сулары, тамақтары бар ма, соны біліп келе жатырмыз. Жалпы жағдай стабильный, нормальный, су төмендеп жатыр ақырындап. Вена тұрғындары Австрия, Германия мен Еуропаның өзге елдерінен пана іздеген босқындарды қолдап шеруге шықты. Олар ел билігіне наразы. Өйткені шенеуніктер күн сайын көші-қон заңын қайта-қайта қарап, шараны күшейту шараларын қолға алуда. Наразылық білдіргендер резеңке қайықты шерудің нышаны дейді. Себебі бейбіт күнді аңсап, өз елінен безінгендер резеңке қайықпен жер орта теңізін жүзіп өтеді. Су көлігінде шамадан тыс көп адамның отыруы салдарынан бұған дейін мыңдаған босқын ажал құшқан екен. Сондықтан наразы топ халықты шыдамдылық танытып, тағы да фашизмге, нәсілдік кемсітушілікке қарсы шығуға шақырды. Грекия 20-шы наурызда Еуроодақ пен Анкараның мигранттар туралы келісімі негізінде өз жерінде жүрген заңсыз босқындарды Түркияға жөнелту ісін бастап кетті. Осы мақсатта бүгін Лесбос аралындағы екі кемеге бөлініп мінген 130 босқын Түркия жағалауына жетті. Есесіне Түркияда осыншама сериялық босқынды кәрі қорлыққа жөнелтетін болады. Анкара мен Брюссель 20-шы наурызда уағдаласып, бүгіннен бастап күшіне енген келісім жайлы толығырақ шетелдік шолушымыз айтсын. Таяу Шығыс пен Азия, қала берді Африкадан шыққан босқындар өткен жылы Еуропаға миллиондап ағылғаны белгілі. Оның бәрін қайта сыйғызып, қалай бөлісуді дер кезінде келісе алмаған кәрі құрлық елдері ақыры Түркиямен келіссөз жүргізуге мәжбүр болды. 20-шы наурызда қол жеткізген келісім бүгіннен бастап күшіне енді. Құжат бойынша 20-шы наурыздан кейін Еуропаға Түркия арқылы заңсыз барған барлық босқындар Грекияның Лесбос аралы арқылы кері қарай, яғни Түркия аумағына қайтарылады. Есесіне Анкара сириялық босқындарды Еуропаға жөнелтеді. Екі жақты алыс-берісте негізгі күш Грекияға түсетін болғандықтан бүкіл Еуропа бұл елге жәрдем бермек. Грекия үкіметі шиеленіскен жағдайды шешуде өте тиімді жұмыстар атқарып жатыр. Менмін деген Германияның басын қатырған мәселеде Грекия мықтылық танытты. Осы дағдарыстан шығу жолында біз Грекияға қолдан келгенше көмек беріп, осындай жағдайды бастан өткерген елдердің тәжірибесіне жүгінетін боламыз. Таңбозора Лесбос аралынан аттанған мигранттар Түркияның батысындағы Дикели қаласының жағалауына жетуі керек. Ал мұндағылар алдағы күндері тағы 400 адам келетінін айтып отыр. Олардың дені экономикалық дағдарыс жайлаған елдерден шыққан азаматтар. Еуропа мұндайларды баспана алуға құқығы жоқ, немесе босқын мәртебесіне лайықсыз деп таныған. Түркияға жіберіліп жатқан босқындардың дені Пәкістан мен Бангладештің азаматтары. Олар тіпті баспана сұрап өтініш те жазбаған. Өтініші қанағаттандырылмағандар да бар. Алдағы уақытта босқындарды Грекияның өзге аралдарынан да жөнелтуді жоспарлап отырмыз. Еуропаның босқындарды қабылдамаймыз деген мәлімдемесіне құлақ аспаған мигранттар Түркиядан Грекияға ағылуын әлі тоқтатар емес. Өткен жұмадан бері бір ғана Лесбос аралының өзіне 130-ға жуық босқын табан тіреген. Жалпы бұл елде Еуроодақтан пана табуды көздеген 50 мыңнан астам өзге ел азаматы бар. Талғатбек Абдықожаев, Әсет Толыбаев, 24 KZ.
Қазақстанның ядролық отын банкын сақтаудағы бастамаларын әлем елдер ерекше бағалайды. Өйткені жаһандық қауіпсіздік мәселесі әлем халқының үлкен мәселесіне айналып отыр. Өйткені ядролық қару күннен күнге күшейіп бара жатқан экстремистік топтардың қолына тисе адам затқа үлкен қатер төнеді. Ал Нұрсұлтан Назарбаевтың Вашингтондағы саммитте көтерген мәселесі осы түйткілді оңтайлы шешуге мүмкіндік береді. Әрі ядролық отынның қауіпсіз сақталуына ұйытқы болады дейді. Қытайдың қазіргі заманғы халықаралық қатынастар институтының аға зерттеушісі Чу Тау. Қазақстан жаппай қырып жойетін ядролық қарудан бас тартып әлемге үлгі болса, төмен байытылған ядролық отын банкін құрып, оны Қазақстанда сақтау әлем қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қосқан үлкен үлесі деп білемін. Ядролық қаруды бейбіт мақсатта қолдануға мүмкіндік беретін бұл қадам берекелі іс болды. Мемлекеттік қызмет саласындағы Астана өңірлік хабы аз уақытта мемлекеттердің тәжірибе алмасатын ортақ алаңына айналды. Бұл туралы Астанада ұйымдастырылған сапалы мемлекеттік қызмет саласындағы әріптестік конференциясында ұйымның басқарушы комитеті төрағасы Әлихан Байменов мәлімдеді. Осыдан астам елден келген мамандар мемлекеттік қызметтегі әріптестікті нығайтудың жай жапсарын әңгімеледі. Жұмысына кіріскеніне 3 жыл болған өңірлік хаб Орталық Азиядағы озық ұйымдардың біріне айналды. Бүгінгі басқосуда өңірлік хаб пен экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы арасында ресми хат алмасу рәсімі өтті. Оған қоса мемлекеттік қызмет саласындағы өңірлік хабтың басқарушы комитет төрағасы Әлихан Байменов пен мемлекеттік басқару бойынша Америкалық қоғамның атқарушы директоры Уильям Шилдс өзара түсіністік пен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Бұл ұйым әлемдегі ең дамыған 34 мемлекетті қамтиды. Сондықтан бұл елдердің тәжірибесі қай мемлекет үшін болса да өте маңызды. Екінші, Американың мемлекеттік басқару ассоциациясы. Бұл ұйым өте көп тәжірибе жинақтаған, 75 жылдан астам тарихы бар. Біз жыл сайын ол ұйымның жиналысына қатысып тұрамыз. Қазіргі уақытта біз Астанадағы өңірлік хабпен тығыз байланыс орнаттық. Мемлекеттік қызметкерді еңбегі бойынша жұмысқа қабылдау, қызметтік сатыда көтерілу және жұмысын бағалау секілді негізгі үш бағыттағы мәселелердің мән-жайын талқылап, ортақ шешімге келудің жолын іздеудеміз. Теміртау қаласындағы құрылыс индустриясы, мұнай-газ коммуналдық саласы қажетті металл бөлшектер мен материалдарын дайындайтын кәсіпорынның өнімі екі есеге артты. Шағын қалаларды дамыту бағдарламасы аясында қомақты қаражат құйылып, зауытқа жаңа қондырғылар алынған. Қазір кәсіпорын еліміздегі ірі индустриалдық жобалардың құрылысына қатыса бастады. Тіпті биыл Ресейдің бірнеше қаласынан өз бөлімдерін ашуды көздеп отыр. Зауыт мемлекет бөлген 134 миллион теңгеге 7 қондырғы сатып алды. Қазір кәсіпорын айына 1000 тонна металл өнімін шығаруға қауқарлы. Жаңа қондырғыларды басқаруды жұмысшылар қысқа мерзімде үйреніп алды. Теміртау техникалық колледжінің түлегі жас маман сержант Селиков үшін дәнекерлеу қондырғысының қыр-сырын меңгеру қиынға соқпапты. Жаңа технологияның арқасында біз күніне 10-15 балка жинайтын болдық. Бұрынғы кезде қолмен 2-3 ғана жинайтынбыз. Қазір осы жаңа технологияның көмегімен біз көбірек балқа қол жетіп отырмыз. Шетелден сатып алу керек жоқ, өзіміздікін өзіміз қолданып отырмыз. Былтыр кәсіпорын экспо көрмесі өтетін қалашықтағы 7000 шаршы метр энергетикалық зерттеулер орталығының құрылысын аяқтады. Зауыт өніміне елдің түкпір-түкпірінен сұраныс көп. Айталық, алдағы 2 ай ішінде кәсіпорын Астана қаласының коммуналдық жүйесі үшін құбыр бөлшектерінің 600 данасын жасау керек. Жамбыл облысының Жаңатас қаласындағы минералды тыңайтқыштар шығаратын зауыттың және Павлодар қаласындағы мұнай өңдеу зауытының құрылысы үшін тапсырысты орындап жатырмыз. 2016 жылы Ресей нарығына шығуды жоспарлап отырмыз. Екатеринбург, Челябинск қалаларында бөлімдерімізді ашамыз. Кәсіпорында қазір 2 ауысыммен 59 адам еңбек етеді. Зауыт бүгінде үзіліссіз жұмыс істеп тұр. Айнұр Абдиева, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, 24 кезі. Қызылорда өңірінде азық-түлік тауарларының бағасын ұстап тұру үшін әлеуметтік сауда орталығы ашылды. Ескі ғимаратты сатып алған кәсіпкер 200 миллион теңге өз қаржысына күрделі жөндеу жүргізген. 3430 шаршы метр аумақты алып жатқан Ажар Сити орталығы қаладағы басқа базарлармен салыстырғанда азық-түлікті 7%-дан 17%-ға дейін төмен бағада сатады. Тұтынушыларға барлық жағдай жасалған, ғимараттың жанында 50 автокөлікке арналған автотұрақ бар. Қазір сауда орталығының жанынан кондитерлік және нан шығаратын цехтар салынып жатыр. Сауда залының өзі 2000 шаршы метр құрап отыр. Бұл жерде 23000 түрлі заттар сатуда. Жаңағы мен айтқандай осы арзан бағамен
беріп отырмыз. Ең бастысы бұл жерде 27 жаңа жұмыс орындары ашылып тұр. Қалада енді бүгінгі 12 әлеуметтік дүкен жұмыс жасап отыр. Мектептерінде 5 күндік оқу жүйесін енгізу, негізгі сабақтарды шет тілінде жүргізу және оқу ордаларындағы жоғарғы жылдамдықтағы ғаламторды қамту алдағы оқу жылына қойылған басты мақсаттар осы. Елбасының білім және ғылым министрлігі алдына қойған тапсырмалары қалай орындалмақ? Бұл сауалдың жауабын тілшіміз Дариға Ташенова іздеп көрді. Бағлан Жұмағалиев 3 жыл бұрын нөмірі 67-ші гимназияға өзге мектептен ауысып келген. Ол келер жылы оқу бағдарламасында болатын өзгерістерді асыға күтуде. Себебі мектепте химия, физика, математика пәндері ағылшын тілінде жүргізілмек. Бағланның арманы шет тілін жетік меңгеріп, әлемнің жетекші жоғарғы оқу орындарының біріне түсу. Қазір таңда ағылшын тілі бірінші деңгейде тұрғандықтан, мысалға шет мемлекеттермен көптеген байланыстар жасауға өте көп көмек берер деп ойлаймын. Физика, математика жақтарына ағылшын тілдерінен көптеген сабақты өтілсе, мысалға біздің астанамыздағы Назарбаев университетіне үлкен түсуге мүмкіншілікті болатын еді. Сол себепті мысалға Назарбаев университетіне түсу үшін жалпы математика, тарих жағынан, физика жақтарынан ағылшын тілінде білу қажет. Гимназия қабырғасында жаңа жүйе бойынша білім алуға қарқынды дайындық жүріп жатыр. Мұғалімдер мен оқушылар қосымша ағылшын тілі курстарына қатысып, білімін шыңдауда. Мектеп әкімшілігінің мәлімдеуінше, ұстаздар арасында шет тілінде сабақ беруге құлшынып отырғандар аз емес. Біз химия пәнін, физика пәндерін ағылшын тілінде жүргізуге дайындалып, оқушыларымыз қазіргі таңда мына демалыс кездерінде, және жазғы демалыс кездерінде осы химия пәнінің терминдерін және физика пәнінің терминдерін ағылшын тілінде үйреніп, өздері сол пәндерді ағылшын тілінде беруге бейімделіп жатыр. Болашақта химия, физика, мүмкін тарих пәндері де ағылшын тілінде беруге біз жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Айта кетейік, мұндай тәжірибе қалған мектептерде 2018-2019 оқу жылында енгізіле бастайды. Жақында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев білім және ғылым министрлігіне оқушыларға жүктемені азайтуды тапсырған болатын. Енді 42 айынан бастап барлық мектептер 5 күндік оқу бағдарламасына көшіріледі. 16-17 оқу жылында 5 күндік барлық мектептер, бірінші сыныбы бар мектептердің барлығы 5 күндікке көшеді. 16 облыстың 30 мектебінде бұның барлығы өзі апробациядан өткізілді, дәлелденді. 6-шы күні ұстаздарымыз сабаққа дайындалуына, балдармен қосымша білім жасауға толық мүмкіндік бар. 16-17 оқу жылында бірінші сыныптың балалары көшетін болса, 17-18 оқу жылында, 17 жылдың 42-інде 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптар келесі, сонан кейінгі 3-ші сыныптар арғарай солай кете береді. Алдағы жазғы демалыста бүкіл республика бойынша 73 мың оқытушы қайта даярлау курстарынан өтеді. Ал Назарбаев зияткерлік мектептерінің 80-ге жуық маманы мұғалімдерге онлайн түрде жаңа әдістемені үйретпек. Шет тілді меңгеру үдерісін жеңілдету үшін келер жылдан бастап 2,5 мың мектепті жылдамдығы жоғары ғаламтор желісіне қосу көзделген. Алдағы өзгеріс еліміздегі білім беру мен ғылымды дамыту мемлекеттік бағдарламасына сай жүргізіледі. Бұл құжаттың басты мақсаты барлық қазақстандықтардың сапалы білім алуын қамтамасыз ету. Үш тілде бірдей оқыту жүйесі жастардың талабын шыңдап, отандық және шетелдік жетекші оқу орындарында тең дәрежеде білім алуға жол ашады. Дариға Ташинова, Ербол Дайыров, 24 KZ Астанадан. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта жүздескенше.